Өзге ақпарат, жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 6000-ға жуық алматылық жұмысқа орналасқан. Ал бүгін Нұр Отан партиясы ұйымдастырған жәрмеңкеде 500-ге тарта бос жұмыс орындары ұсынылды. Қандай жұмыс іздеп жүрсіз? Платчик, упаковщик, посовщик. Талғат Асылбеков Түрксіб ауданында тұрады. 4 айдан бері бос жатқан жігіт мұнда жұмыс табуға келген. Аттарын айқара жазып, стол басына тізілген кәсіпорын өкілдерінің біріне бірнеше түйіндемесін тастады. Бұған дейін де біраз мекемеге жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша барыпты. Мен өткенде өзіміздің райондағы центр занятостыға барғам. Сондағы кісі осы жерде бүгін ярмарка вакансия болады деген соң келіп тұрмын жұмыс іздеп. Азаматтарды бірыңғай қабылдау күні жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасын іске асыруға бағытталыпты. Оған 29 жұмыс беруші компания мен 500-ге тарта жұмыс іздеушілер келген. Мұндай шара жыл басынан бері 3-ші рет өткізіліп отыр. Айта кетейік, аталған бағдарлама 2011 жылдан бастап қолға алынған. Содан бері 6000-ға жуық алматылық бағдарлама аясында жұмыспен қамтылыпты. Ал әлеуметтік сала бойынша жұмыс іздегендердің 70% тұрақты қызметке орналасқан. Бүгінгі келіп отырған жұмыс берушілердің негізгі мамандықтар мына мектептерден де келіп жатыр, медициналық мекемелерден де келіп жатыр. Сонымен қатар жаңа құрылысшы мамандар да бар, сауда сферасының адамдары бар. Өйткені біздің қаламызда өздеріңізге белгілі көптеген осындай ірі-ірі сауда орындары бар. Сонымен қатар қаламызда сұраныс көп, мамандықтар да бар. Олар қоғамдық көлік жүргізушілері мен мектеп мұғалімдері. Ал медицина саласының мамандары мен құрылыс жұмысшылары тіптен тапшы екен. Сондықтан жұмыс істеуге ниеті бар, икемі жоқ азаматтарды қайта оқыту курстары қарастырылыпты. Үмбет Әлімейме, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.